Әм көңілдің ажары деп тектен текке айтпаған көңілдеріңіз жайдарлы болсын дейміз. Күмбатты көрермен, біз хабарымыздарымен қарай жалғастырамыз. Біздің қонақ жай студиямызға келіп жайғасқан қонағымыз бар. Таныс болыңыздар, дәстүрлі әнші Ажар Жүсіпбек қызы бізде қонақта. Қайырлы таң, Ажар ханым. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Саламатсыздар ма. Түркістан облысы болған сіздің осындай киелі, қасиетті, қазығұрт адам ата хауананың бастау алған тіршілік иелері бастау алған жердің киелі еліне сәлем еттім басым деп. Қош келіпсіз. Бәрекелді. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Таңғы көңіл күйім өте жақсы. Мынау бүгінгі сіздермен жүздесем деп кішкене қобалжыңқырап тұрмын. Қобалжымаңыз дейміз енді. Енді жалпы айтқан кезде дәстүрлі әншісіз, бұл өнерге дәстүрлі әнге деген қызығушылығыңыз қай жастан бастап оянды? Дәстүрлі әнге бет бұрғаным 14 жастан бастап, негізі 6 жастан қолыма домбыра алдым. 6 жастан бастап қолыңызға домбыра алғансыз? Иә. Менің атам күйші, домбыра шебері Тәжіғұл Жолдасбайұлы деген үлкен сондай Маңғыстау елінің жырауы, жырларын, күйлерін, өте Құрманғазының күйлерін өте меңгерген шебер сондай атам еді. Ол кісі домбырасын маған сыйға тартып кетті. Атаңыздан дарыған, иә? Бәрекелді, қаннан берілген қасиет болды ғой нұркен. Енді өзіңіздің туған жеріңіз Маңғыстау облысы. Туған жерім менің Батыс Қазақстан облысы, Мұхит Мералыұлы, мынау төре Мұхит дейді ғой, Шыңғыс ханнан тарайтын, Абылай ханнан тарайтын ұрпақтар деп атайды ғой төрелерді. Сол әннің төресі болып әлемге аты әйгілі болған Мұхит бабамыздың елінен Ғарифолла Құрманғалиевтің туған жерінен өзім Батыс Қазақстан облысы туған елім Касталовка районы, бұл район белгілі ақын білесіздер Қатимолла Бердіғалиев ағамыз шыққан елден боламын. Сол кісі маған дәріс беріп ұстазым болды. Мектеп кезінен ән сабағынан бастап сабақ берген ұстазымыз. Енді дәстүрлі әнге деген қазіргі жастардың қызығушылығы қандай? Сізді не түрткі болды осы? Қазір енді көбінесе осы дәстүрлі әнге емес, эстрадалық бағытқа кетіп жатады. Мағжан Жұмабаев айтты ғой, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті, қанатты, мен жастарға сенемін деп, сол біздер үлкендердің сенімін ақтап, сол баталарын алып, сөйтіп келе жатқан жастармыз. Енді бізді жастармыз деп айтудан енді әлі ұстаз болдық. Бізден кейінгі жастарды тәрбиелеп, қазір жастарға бізде демеу беріп, үрлеп отыруымыз керек, себебі оларға сенім арта білуіміз керек, және олардың кішкене талпынысына қолдау көрсетіп, қателіктері болса дүзеп жіберіп, иә, мінекей деп демеп жіберсе, олар арғырата алып кетері сөзсіз. Ал айтады, болар баланы белін буда, жаңаға бетінен қаппа, белін бу дейді, белін буып, соған демеу беріп отыруға біздің міндетіміз ұстаздардың және алдағы, біздің алдыңғы леп дейді ғой, Мұхит ата, Ғарифолла ата деп келіп, оның шәкірттері деп Қажыбек Бекбосынов, Түркістан облысынан осылай Сағадат Рахметжанов деген ағамыз Мұхит қорын басқарады Батыс Қазақстанда. Мекес Төрешов ағамыз Атырау облысында өмірден өтсе де оның жалғасын жалғастырып кетірген Қайрат Кәкімов деген сияқты осылай ары қарата жастар өсіп келе жатыр. Енді өзіңізге қол қойсақ, бір ән орындап берсеңіз. Әрине. Қандай ән орындайсыз? Мен енді мысалға Ғарекеңнің әнші дауысын, тағы да Мұхиттың әндерін орындап жүрмін. Бүгін мен Дәмелі Құсайынқызы деген Ақсайдан шыққан өзімнің жақсы көретін апайым, ақын апайымның кеше ғана Моңғолия елінде 20 күн сапарда болып, 20 күн Алтай сумын, Сенгіл сумындарды аралап концерт беріп келдім. Үлкен театрында концерт бердім. Рухани жаңғыру, болашаққа бағдар елбасымыздың осында үлкен жаңағы бағдарламасы бойынша. Енді сонда татулықты құптаймыз деп, сол елге арнау жазып барғамын. Соның әуен өзім шығарған. Бәрекелді. Татты араласу салтымыз достық бірлік сүйген елде сән салтанат орнайдай үш миллионнан аса тұғын халқың бар қазақ құқсы
ұқсас түрің түрлік, неше түрлі салтың бар. Батырлық пен ақындық пен аты шыққан ежелден. Шыңғысханның елі деген әлем ғаян даңқың бар. Қазақтардың тұрағы, дәулеткерей Кәбілуда осы өлкеде туылған, ұл қыздар батыр халық шеттерінен қырағай. Палуанымен халқыңыз бар таласар, маңғолдардың астанасы Ұлан Батыр қаласы, ақын әйел жазушылар жетіп жатыр санасаң. Көптен аян маңғолдардың батыр халық екен ай, Маңғолия таулы сулы аңқұстардың мекен ай. Кәсібі бар, ол ежелден белгілай, таулар бар, ой қыр бар, мал өрісі жетеді ай. О, маңғолмысың, қазақпысың, қатар тұрсақ ұқсаймыз. Қонақ жаймыз, қонақ жайлық, дос көңілін жықпайды ай. Ширек қасыр ел билеген, ел басымыз көреген, достық туды биік ұстап, татулықты құптаймыз. Да. Ажар ханым, бүгінгі енді өзіңіздің алғыс хаттарыңыз, мінекей шында да осы алғыс хаттары тоқтау кетсін. Маңғолия елінен алдым барлықтарында. Маңғолия елінен. Дүниежүзі қазақтар қауымдастығынан қапсаттар ағамыз, шынайы рахмет ағамыз бен кезіктім сол жақта. Енді ол жақтың халқы сіздің өнеріңізді қалай? Керемет қабылдады, олардың тыңдармандары да ғажап екен. Мынау залға кірген бірде бір көрермен шығып кету деген ондай тіпті жоқ екен. Алған әсеріңіз қандай? Керемет. Концерт біткеннен кейін де кетпейді ғой олар, жаңағындай сұхбаттасып сондай керемет. Оларда сарлық деген сиыр болады, жүнді сиыр. Содан көп деген мына киімдер тоқылады екен. Сиырдың үстінде жүні болатын сиырды бірінші көрдік, сарлық деген. Сүті қою сондай олардың жаңағы мынау үрімшік, жаңа не дейді ғой, жаңағы керемет тағамдары, құрты, олар бренд деп саналады. Мынау 3-4 құртты алсаң да шекарадан ұстап алып жауаптауы мүмкін, сондықтан ол жерде барлық нәрсені өздер құнды санайды екен сондай. Енді Ажар ханым, жалпы айтқан кезде өзіңіз мысалы ұмытылып бара жатқан болмаса елдің, яғни құлағына естілмеген әндерді жарыққа шығарып айтқан кезіңіз болды ма? Ол кітап күйінде қалып қойған, нотада тұрып қалған әндерді біз оқып жүргенде Айгүл Байбек деген ұстазымыз, сол кісі бізге жаңа кітаптан, сол кітаптай қалып қоймасын деп сондай концерт ұйымдастыратын. Ән отау деген өзінің үйінде отау құрып, сол үйінде де балалар тәрбиелеп, сол жерге барып біздерді үлгі қылып ән айтқызатын дәстүрлі әндерді. Сондай бір жақсы үрдіс барды. Енді қазір мен қай елге барсам да, шетелдің Түркия болсын, Қырғызстан болсын, сол жаққа арнайы ән арнап алып барам, және ол сол елдің тіліне аударылады. Енді мен кеше мынау Түркібас ауданында Қобыз падишасы, осы оңтүстіктің шыққан алғашқы тұңғыш қобызшы Балғайба Фатима апайымыздың үлкен мақаласын Қазақстан әйелдеріне жариялап едім. Сол жерге барған. Ол журналда біздің қасымызда. Yes, ол жерде. Сондықтан ол кісі биыл 90-ға келіп, шәкірттер үлкен мақала дайындап, сол мақаланы осы 10 жылдан аса осы журналда қызмет атқарып жүрмін, тілші ретінде де. Осы қазақтың осындай өнерден шыққан музыкалық журналист ретінде де жұмысым бар осындай менің сіздерге бір құпиям. Енді мына 3 дәрежелі имам Көрғұлы Достан деген бар, сол жерде үлкен имам атамыз бар, Түркібасы бар екен. Түркібасының ұрпағы сол жерде тұрады екен. Оған бір керемет түркі тілінде өлең арналған екен. Сол өлеңді мен өзімнің мақаммен, қазақша домбыраммен, бірақ тілі түркіше айтып берейінші, ата түрк біздің аталарымыз ғой дегендей. Сіздерге бір
жаңалықта болсын, ол біздің атаға деген құрметіміз болсын. Бәрекелді, тыңдай бұлай болса. Өзімнің мақамыма. Енді мен бұны бірінші рет қарап, сиясы кеппей отыр. Мен енді осыны алғаш рет тұсау кесілсін, арғата тілім жаттық бетер. Туысқандық көзқараспен қарарсыздар. Уча даражалы имам Көрүғұлы дастаны, оңтүстік түрік мәдени орталығының құрметті төрағасы Қарайып Камал Қарайылы шығарған екен. Ханым, өте керемет. Біз тек қана қазақша мақамда ғана емес, түрікше мақамда да керемет. Көңіл күймен керемет ән сыйладыңыз бізге. Уақыт бөліп келгеніңізге үлкен алғыс білдіреміз. Тек қана шығармашылық табыс тілейміз сізге. Барша, Түркістан облысына деген өзіңіздің таңғы тілегіңіз. Таңғы тілегім сіздерге әр айлап атқан таңдарыңыз әр қашанда жарқын болсын. Бір Алла деп қазақ еліміз алға қадымдай баса берсін, елбасымыз аман болсын, еліміз тыныш болып, осы болашаққа бағдарымыз, рухани жаңғыруымыз, арғарата рухы биік еліміз еңсесі көтеріле берсін, және осыған елбасының соңынан еріп, оны қолдап келе жатқан адамдарда, жастарға, өнер адамдарына қолдау көрсете берсін. Әрекелді, рахмет, Ажар ханым, жалпы айтқанғыз, сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Әргезде осындай қазақтың ұлттық өнерін насихаттап, шет мемлекеттерде дамыта беріңіз дейміз. Тек қана шығармашылық табыстар тілейміз. Қазақ елінде де дамыта берейік. Әрекелді, рахмет. Енді Нұркен бізге берілген уақытта өз мәресіне таяды. Біз қымбатты көрермен сіздермен қоштаспаймыз. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар дейміз.